Аптаның сейсенбісін отты дейді, басатын аяз бенен көк күйді. Сіздерге жаңа таңның бар ұжымы, күндеріңіз сәтті болсын деп тілейді. Қайырлы таң, қымбатты патшадай, пейлі патшадай, пейіштей көрермен, сіздерге бүгінгі күн тек жақсылыға келсін, барша жақсылықтың жақсын тек сіздерге тіледік. Пах шіркін, осында әдемі сіздермен біз бағдарламамызды бастаймыз. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде жаңа таң бағдарламасы сіздерге әрдайым әдеттегідей жақсы көңіл-күй, көтеріңкі көңіл-күй сыйлауға әзірміз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар, барлық қызық алда дегіміз келеді. Сейсенбі 26 қаңтар, сіздермен қайта қауышты. Қайырлы таң біздің сүйікті де ардақты көрермендеріміз. Жаңа күнге сіздерге көңілмен, сарқылмас қуатпен кіріскен қалайық. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Жағымды жаңалықтар бүгінгі күндеріңізді одан әрмен қарай бақытты ете білсін дегіміз келеді. Алдағы уақытта, алдағы тәулікте қыстың аязына мойымайтын, бұрқасынға басылмайтын күш жігер тілейміз. Далада қандай ауа райы болмасын, жүрегіміз жаурамасын, көңіліміз суымасын. Ал бағдарламамыздың шымылдығын әсем ән ашпақ, әрине бізде дәстүрлі ән шеруі, бізбен бірге болыңыздар. Thank you.
әнді тыңдап алғаннан кейін біз бағдарламамызды міндеттер түрде әрмен қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, ыстық шайларыңызды алып теледидар алдына жайғасып отырыңыздар. Міне, көзді ашып жұмғанша қыс мезгілінің ортасына да келіп қалдық. Я кейбірлері қыста еш қызық таппай күнделікті өмірдегі қарбаласпен өткізуді жөн көреді, ал кейбірі тек қана қыс мезгіліне тән қызықтардан құр қалмай көңілді көтереді, жақсы өздеріне әсер алады. Қыс мезгілінде бос уақытты пайдаланып, қалай көңіл көтеруге болады? Мысалы, конки, шаңғы тебу, биіктаудан шанамен су, ақ қала жасау, қар үстінде доп ойнау, қар лақтырып ойнау, айта берсең айгерме өте көп. Алахнет, жалпы қар лақтырып ойнау деп айтып жатырсың ғой. Ол үшін саған айыппұл төлесе, не істер едің? Жалпы осындай ақпарат саған келсе, айыппұл келсе, қандай бір эмоцияда болар едің? Саған айгерім болғандай сұрақ болды. Жалпы енді ол өте қиын сұрақ сияқты. Бала кезімізде барлығымыз міндетті түрде қаратысы ойнайтынбыз. Онда барлығымыз мүмкін шығын қалатады шығамыз. Ал Бельгияның Фландриясында бұдан былай қармен атысып ойнауға ақниет тыйым салынған екен. Ендігіде қармен атыссаң айыппұл да төлейсің. Қармен атысып ойнауға тыйым салу арқылы қаулы үкіметтің аталған ойында тас лақтырумен бірдей деп есептегеннен соң қабылданған екен. Шенеуніктердің ойынша мұндай ойындар ересек адамдар мен балалардың денсаулықтарына айтарлықтай қауіп төндіруі мүмкін екен. Егер де кімде кім қармен атысып ойнайтын болса, оған 100 евро көлемінде айыппұл салынады екен. Ал осы ереженің бұзылмайтынын бақылайтындар жергілікті полиция қызметкерлері болады. Егер бұл өте біртүрлі заң сияқты, мен ойымша балалардың қыста сүйікті ойындарының бірі емес пе бұл? Иә, балаларға болмайтын түсіндіру ол мен үшін өте қиынға соғатын сияқты. Иә, оның рас, сондықтан осыны ескеріп жүріңіздер, құрметті көрермендер. Бельгияға барып қар лақтырып ойнағандарыңыз үшін айыппұл төлеп жүрмеңіздер. Өз басым қыс мезгілін жақсы көремін. Мейрамға толы, сиқырға толы бір керемет мезгіл. Ал ақниет, менің қыс мезгілінің жақсы көруімнің себебі бұл аллергиядан толық құтылам. Жаз аллергия, жаз, күз айларында енді аллергиядан көп зардап шегіп жатам, далаға шыға алмай, мазам кетіп жатады. Сол кездері осы қыс мезгілін өз басым өте қатты асыға күтем. Сондай ақ сен өзің айтып өткенде қыс мезгілі бұл мейрамға толы, керемет сиқырлы кез деп қалдың, онымен мен толықтай келісемін. Сонымен қатар осы қыс мезгілінде жақындарымның, достарымның туған күндері көп. Тамаша. Енді ғылыми зерттеушілердің айтуынша, әр айдың адам ағзасы мен психологиясына, әлеуметтік жағдайына әсер болады екен. Қаңтар айында туған адамдар шыдамды әрі жігерлі келеді. Тағдырдың қандай тәлкегі болса да, жақындарына салмақ түсірмей, бәрін өз мойнымен көтереді. Бұл айда туылған әйелдер ұяң, бірақ ер мінезі болып келеді. Олар тәкаппар болғандықтан еркіндікті сүйеді. Қай салада болсын, биіктен көрінгенді қалайды екен, әйгерім. Ал қаңтарда туған ерлер әділ әрі жігерлі болғандықтан оларға қиын сәттерде иек артуға болады. Олар тіпті тәуекелшіл, шешімді тез қабылдайды, өзінен әлсіздерге мейірімділікпен қарайды екен. Әйелдерге құрмет пен инабаттылық танытады. Өте тәкаппар және ерік жігері мықты отбасына жайлы осы қаңтар айында ер азаматтар туылады екен. Тамаша. Ендеше қаңтар айында туған барша жандарды шын жүректен құттықтаймын, бар жақсылықты тілейміз. Соның ішінде Мұхтар бауырым, сені бүгінгі келіп жеткен туған күніңмен шын жүректен құттықтаймын. Еліңнің абыройлы азаматы болып жүре бер. Иә, енді осы эфирді пайдаланып мен де әрине де жақындарымды, достарымды құттықтағым келеді, бірақ эфирдің жартысын аламын деп ойлап отырмын. Сондықтан да мен де барлық жақындарымды, достарымды, тіпті біздің барша көрермендерімізді осы қаңтар айында туылған жандарды шын жүректен құттықтаймыз. Барлық арман тілектеріңіз орындалсын. Ал пәтер алуды жоспарлап немесе армандап жүргендер үшін айтарымыз бар. Барлығыңыз білесіз, біздің бағдарламамыздың бас демеушісі бұл Касим Групп компаниясы. Егер де пәтер алуды жоспарлап жүрсеңіздер, осы компанияға сенім артыңыздар дегіміз келеді. Сонымен қатар дәл қазір бүгінгі таңда Алия тұрғын үй кешенінің құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Және де осы кешен туралы біз сіздерге толығырақ айта өтейік. Алия тұрғын үй кешенінен пәтер алып үлгер
естеріңіздер, жаңа Алия тұрғын үй кешені Батыс 3 мөлтек ауданының басында орналасқан. Батыс 3 бұл келесі 10 жылдық арналған жоба. Мұнда тұрғын үйлер, әлеуметтік және сауда нысандары, спорт кешендері, емханалар, бала бақшалар, мектептер, қонақ үй кешені және де конгресс холл болады. Иә, қазіргі уақытта тұрғын үй кешенінің жанында инфрақұрылым қарқынды дамып келеді. Құрылыс аяқталғаннан кейін кешен барлық маңызды әлеуметтік мәдени нысандармен қоршалатынына біз сенімдіміз. Енді бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жинағыңызды Казимгрупптан жеке тұрғын үй сатып алу үшін бастапқы жарна ретінде пайдалансаңыз болады. Иә, меніңше өте керемет мүмкіндік. Несие бойынша ең төменгі артық төлем, кредит беру мөлшерлемесін 3 жылдан кейін жылдық 5%-ға дейін төмендету, салық жеңілдіктері, банкке бармай 15 минут ішінде несиені алдын ала мақұлдау. Осы ақпаратты айтып жатырмыз. Толық ақпарат алу үшін Отбасы банкінің сайтына кірсеңіз, барлық ақпаратты ала аласыздар. Қымбатты телекөрермен, осындай мүмкіндіктен қапы қалмаңыз. Егер адамға мүмкіндік берілсе және ол оны қабылдауға дайын болса, ол адам табысты болады. Берілген мүмкіндікті пайдалана білудің өзі сәтілік екенін ұмытпағайсыздар. Иә, дұрыс айтасың. Енді әлемді шарпыған COVID-19 пандемиясы, енді осы туралы барлық жерден оқып жатырмыз. Теледидар, интернет, барлығы дерлік күнде осы енді дерт туралы бізге ақпарат береді. Бірақ осы коронавирус кезінде білеміз, наурыз айынан бастап үйде отырдық, ешқайда шыққан жоқпыз. Сол кезде бір адамдар енді осы мүмкіндікті пайдаланып, отбасымен, балаларымен, немесе сүйіктісімен жақсы көңіл өткізді, осы мүмкіндікті құр жіберіп алмады. Құрметті көрермендер, сіздер де қандай да бір ауыр, қиын жағдай болмасын, оны жақсылыққа жорыңыздар. Барлығы өтеді, кетеді, біз оған сеніміз мол еді. Енді коронавирустан жазылып шыққандардың арасында өз-өзіне келе алмай жүргендер аз емес. Оны мамандар COVID-тен кейінгі синдром деп атай бастаған екен. Психика сыр беріп, апатия туып, тіпті суицидтік ой туы мүмкін көрінеді. Мұндай ахуалда жүрген адамды жақындары ғана емес, тіпті дәрігерлер түсінбейтіні айтылып жатыр. Себебі дәрігерлердің бәрінің бұл синдром жайлы ақпараты жоқ, дегенмен шетелдік зерттеулер шыға бастады. Былтыр қарашада медициналық қауымдастық арасында беделді Lancet журналында Оксфорд университеті ғалымдарының мақаласы шыққан екен. Ақштың COVID-пен ауырған 62 мың тұрғынның медициналық карталарына анализ жасағанда емделіп шыққаннан кейін 3 айдан соң әрбір бесіншісіне психикалық жағынан нашарлау диагнозы қойылған. Енді өте өкінішті, ал мәскеулік дәрігер ғалым Воробьевтің пайымдауынша, мұның себебі COVID-ке аутоиммундық реакция әсерінен нерв ткандері, оның ішінде мидағы бөлінеді екен, бұл бүкіл организмнің балансын бұзады. Үнемі шаршау синдромы деген ауру бар, COVID-тен кейінгі синдром екеуінің симптомдары ұқсайтын көрінеді. Айтпақшы, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы COVID-тен кейінгі синдромды аурулардың халықаралық тізіміне енгізген екен. Коронавирус пандемиясы барлық адамның емес шығар, дегенмен өмірге, көп дүниеге деген көз қарасты өзгертуге, тіпті соған сәйкес дағдыларды өзгертуге жеткізді. Әсіресе денсаулыққа келгенде тек өзіңе сен қағидасы жүретіні анық байқалды. Құрметті көрермендер, біз туған күндерде, бір жиындарда немесе бір үлкен отырыстарда бір-бірімізге тілек айтқанда денсаулығың мықты болсын деп бірінші кезекте айтып жатамыз. Расында да бұл адамның мұқият қадағалауды қажет ететін, берік сақтайтын баға жетпес байлығы. Адам боласа, екі нәрсенің қадырын білмейді. Бірі денсаулық, бірі уақыт. Ертең өкінбес үшін, құрметті көрермендер, ұзақ ғұмыр сүру үшін денсаулығымызды бағалайық, денсаулығымызға бейжай қарамайық. Қандай да бір ақау пайда болса, қандай да бір жеріміз бізді мазаласа, міндетті түрде дәрігерге барып, дәрігердің айтқанын тыңдап, ем қабылдау керек. Ауырмаудың жолын іздегенше, ауырмайтын жол іздеу керек. Дұрыс айтасыз. Қымбат көрермен, ауырмайтын жол іздеңіздер, денсаулықтарыңызды әрі қашан күтіп жүріңіздер. Бізде шағын үзіліс, санаулы минуттардан кейін сіздермен қайта жолығатын боламыз.
Жүрегіңе рахым, жүрегіме рахым, жүрек деген сұлу, жүрек деген ақын. Жүрегімді сақта, жүрегімді сақта, я тәңірім көзбер, жүрек көзі жоққа. Қымбатты қазақ елі, жүрегі жылы, ақтөбеліктер, армысыз, біз қайта оралдық. Я құрметті көрермендер, біз әрмен қарай жалғастырамыз. Міне әдеттегідей Ахмет өзінің керемет ән жолдарын бізге жолдап жатыр. Я осындай позитивті көңіл күймен біз жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Және де бүгін біз өте қызықты тақырыпты талқылаймыз. Айта өтейік, бүгінгі біздің тақырыбымыз ескерткіштің сыры деп аталады. Я ұлы дала тарихынан қалған заттай деректер тарих және сәулет ескерткіштері болып табылатыны әбден белгілі. Жалпы кез келген ескерткіштерді өткеннің болашаққа қалдырған аманаты, ұлы даланы мекендеген ата-бабаларымыздың үзілмей келе жатырған әдет құрып, салт-дәстүрлерінің нақты көрінісінсек қателеспеген боламыз. Оларды көздің қарашығындай қорғап, сақтау және қадір-қасиетін келер ұрпаққа паш ету көпшілікке таныстыру барлығымыздың қадірменді де қастерлі парызымыз. Жалпы ескерткіш деген не өзі? Кең мағынасында елдің, халықтың, мәдени мұрасының жалпылама атауы, тарих және мәдениет ескерткіштерінің жиынтығы, мұражайлық, көрмелік маңызы бар заттар мен жылжымайтын ескерткіштерді қамтиды. Ортақ типологиялық белгілер бойынша ескерткіштерді негізгі төрт түрге бөледі. Археологиялық ескерткіштер, тарихи сәулет өнері ескерткіштері және монументтік өнер ескерткіштері деп осылай міне төртке бөлінеді екен. Сонымен қатар ескерткіштерге тарихи танымдық немесе тарихи көркем құндылығы бар жазбаларды да жатқызады. Тар мағынасында ұлы тұлғаларды, белгілі қайраткерлерді немесе елеулі тарихи оқиғаларды есте қалдыру үшін жасалатын мүсіндік туынды. Яғни ескерткіш орнату есте сақтау үшін, ұрпаққа ескертіп тұру үшін атқарылатын ұлағатты іс. Ақтөбе қаласының ескерткіштерде барып көруге тұрарлық көрнекті орындардың біріне жатады. Мысалы, қалада Кіші Жүз ханы Әбілқайыр ханға ескерткіш, қазақ халқының батыры Тама Есет батыр кесенесі бар. Ұлы Отан соғысында ерлік көрсеткен батыр қыз Әлия Молдығұловаға ескерткіш, 1930-50 жылдардағы саяси қуғын сүргін құрбандарына ескерткіш, және де тағы басқа осындай сынды біздің қаламызда ескерткіштер өте көп. Осы туралы біздің арнайы сюжетімізде толығырақ біле аласыздар. Ақтөбе қаласының ескерткіштері барып көруге тұрарлық көрнекті орындардың біріне жатады. Соларға бір шолу жасап өтейік. Қаланың орталығында Кіші Жүздің ханы көрнекті тұлға қолбасшы Әбілқайыр хан ескерткіші орнатылған. Ол ескерткіш 2000 жылы ашылып, Ақтөбе қаласының тұрғындары мен қонақтарының көрікті жерлерінің біріне айналды. Бұл жас жұбайлар мен туристердің баратын міндетті орнына айналған. Ескерткіш қызыл гранитпен көмкерілген. Ат үстіндегі Әбілқайыр хан мүсіні қоладан құйылған. Ескерткіштің жалпы биіктігі 12.3 метр, мүсіннің биіктігі 2.8 метр. 2015 жылы Ақтөбеде Қазақ хандығының 550 жылдығын мерекелеудің маңызды оқиғаларының бірі ұлы қолбасшы Тілеу батыр ескерткішінің ашылу болды. Ат үстінде отырған батырдың мүсіні Әбілқайыр хан даңғылы мен Тілеу батыр көшесінің қиылысындағы алаңға орнатылды. Ескерткішті Шымкенттің танымал мүсінші Әбікәрім Ахметов құрды. Оның айтуынша, барлық жұмыстар қазақстандық материалдардан қолмен жасалған. Мүсіннің айрықша ерекшелігі оның қоладан құйылмай мыстан жасалғаны. 2016 жылы Ақтөбе қаласының 147 жылдығын атап өту кезінде 6 метрлік домбыра мүсіні тұрғызылды. 6 метрлік музыкалық аспап толығымен темірден жасалған және литиймен жабылған. Ескерткіштің құрастырушысы Қуатбек Ешановтың айтуы бойынша, өндірісте құралды құрастырудың барлық классикалық ережелері байқалады. Алып домбыраның салмағы 300 келі, биіктігі 6.3 метр, ені 1.4 метр. Ерекше сәулет объектісі Әлия Молдығұлова мен Әбілқайыр хан даңғылдарының қиылысында орналасқан. «Қан мен тер» романының кейіпкерлеріне арналған ескерткіш. Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Қан мен тер» трилогиясының кейіпкерлеріне арналған ескерткіштің бірегейлігі бұл елдегі әдеби шығармалардың кейіпкерлеріне арналған алғашқы мүсін. Ескерткіш 2008 жылы тұрғызылған. Ескерткіш мүсінші Ерік Жауынбаевтың жобасы бойынша салынған. Ескерткіштің биіктігі 5 метрді құрайды.
Кеңес одағының батыры Алия Молдағұлованың мемориалдық кешенін айтпас қабылмас. Кешен 2005 жылы Кеңес одағының батыры Алия Молдағұлованың туғанына 80 жыл толуына орай ашылды. Орнатылған ескерткіш Алияның есімін ғана емес, отанға деген сүйіспеншіліктің символын білдіреді. Ахмет Жұбанов атындағы мемориалдық кешен Ақтөбе қаласының жанданған алаңдарының бірінде композитордың қызы Қайса Жұбанованың атымен аталған облыстық филармонияға қарсы орналасқан. Мемориал 2006 жылы көрнекті қазақ композиторының 100 жылдығының құрметіне ашылған. Ескерткіштің жалпы биіктігі 2,5 метр. Сол жағында 7 метр биікте 7 баған бар. Олар 4 қадамдық мінбеде 38 метр диаметрі бар жартылай шеңбер ретінде орнатылған. Бағанның сол жағына композитордың мүсініне қарама-қарсы оның қызы Қайса Жұбанованың ескерткіш бюсті қойылды. Ал Мөңкебей ескерткіші 101-ші атқыштар дивизиясы көшесінде орналасқан. Мөңкебей Әбілқайыр ханның кеңесшісі, ақын, ойшыл және ақындардың кеңесшісі болған. Мөңкебейді Мөңке әулие деп атаған. Оның болжамдары халыққа белгілі болғандықтан, оның жиі қазақтың Нострадамусы деп атайды. Мөңкебейдің ұрпақтары аймақтың көптеген аумақтарында тұрады. Қымбатты көрермен, мінекей қазақ саңлақтарының керемет туындысын көріп кеттік. Сіздерге деген ой сал деген ниеттеміз, қазақ даласындағы тарихи мәдени ескерткіштер ұлтымыздың байлығы, халқымыздың өткеннен сыр шертетін қастерлі мұра. Осы тарихи мәдени жәдігерлерде өткен уақыттың естелігі бар. Оны зерттеп, зерделеу, ғылыми айналымға енгізу, кейінгі ұрпаққа сыны мен сырын жоғалтпай жеткізу бұл парыз. Иә, жалпы Ақтөбе ол ұлан ғайыр қазақ даласының бір бөлшегі. Ақтөбенің тау тасы, даласы тарихи мәдени ескерткіштерге тұнып тұр, жаңа өзімізде айтып өттік. Мұғалжар тауларындағы тас таңбалар, сақ сарматтар, ғұндар, оғыздар, қыпшақтар заманындағы ескерткіштер, жошылысы, алтын орда, ноғайлы елі, қазақ хандықтары дәуіріндегі жәдігерлер ұрпақтан ұрпаққа мұра болып келеді. Оны барлығымыз білеміз, я құрметті көрермендер, осы ескерткіштер туралы біз бүгін айтып отырмыз. Осыған байланысты біздің студиямызға мейманымыз келіп, Ақтөбе қаласындағы ескерткіштер туралы бізге толығырақ ақпарат беріп өтеді. Ал дәл қазір бағдарламамыздың тағы бір демеушісі абажур салоны туралы біраз ақпарат бере өтейік. Егер де үйіңізге жақын арада жөндеу жұмыстарын жүргізіп, тіс қағаз, камин немесе үйіңізге жиһазды қайдан аларыңызды білмей жүрсеңіз, онда абажур дүкеніне барып көріңіз. Ешқайда бармай, бір жерден үйге қажетінің барлығын ала аласыздар. Сонымен қатар абажурдан шамның көптеген түріне көз жеткізе аласыздар. Өзіңіздің таңдауыңыздағы керемет шамдарды таба аласыздар дегіміз келеді. Ендеше абажурға барып, өзіңіздің керек затыңызды алыңыздар. Қымбат достар, санаулы минуттардан кейін біз сіздермен қайта жолығатын боламыз. Студиямызда қонағымыз бар. Арна қосулы болсын. Қымбат достар, біз әдеттегідей эфирге қайта оралдық. Бүгінгі күн тек жақсылықтың жаршасы болсын. Таң дидарлы болсын, құрметті көрермен. Жаңа таң бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Тағы да айта өтейік, бүгін біздің қозғап отырған тақырыбымыз ескерткіштер сыры деп аталады. Осы тақырыпқа орай біздің студиямызға мейманымыз келіп жайғасты. Ендеше таныстыра өтейін. Тарихи мәдени мұраны зерттеу, қалпына келтіру және қорғау орталығының директоры Досмұратов Фархат Сабыртайұлы бүгін бізде қонақта. Сәлеметсіз бе? Көңіл күйіңіз қалай, бүгінгі күніңіз қалай басталды? Рахмет. Енді Фархат мырза, Ақтөбе облысында тарихи мәдени мұраға жататын қанша ескерткіш тіркелген? Алғашқы сұрақ. Өте орында. Жалпы енді Ақтөбе облысы жер көлемі жағынан еліміз бойынша 2-3 орында тұрған облыс. Мысалға мынау тұрған Байғанин, Шалқар секілді аудандарында, мысалға тұтас бір Еуропаның бір мемлекет сиіп кетеді, мысалға Шалқар, Байғанин сияқты аудандарда. Енді осындай ұлан ғайыр даламызда, Ақтөбе облысында мынау ата бабамыздан қалған мирас болып қалған бірнеше мыңдаған ескерткіштер жатыр далалықта.
Оларын қазіргі таңда зерттеліп, өз деңгейінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы қазіргі таңда бұл ескерткіштерді зерттеу, насихаттау деген ол күн тәртібінде ерекше тұрған мәселенің бірі бұл. Енді жалпы біз мысалға осы жер қазақтың жері екенін бір басқа еш нәрсемен дәлелдемейміз, тек осы ғалыммен мына далалықта тұрған, мынандай міне алдарыңызда тұрған осы ескерткіштер арқылы, солар арқылы біз дәлелдейміз жер осы қазақтың жері екендігін. Қазіргі таңда соған байланысты міне былтыр өткен жылдан бастап 19 жылдан бастап 3 жылға үлкен жоба дайындалып, Қазақстан киелілер жобасы бойынша қазіргі таңда жұмыстар жүріп жатыр. Енді осылар зерттеліп зерделенгеннен кейін бірінші кезекте ескерткішті кітап қылып шығарғаннан бұрын қазір әрбір ескерткішке паспорт деген болады. Өзі арнайы мәдениет министрінің бұйрығымен бекітілген арнайы паспорт деген болады. Әрбір ескерткіш қазіргі таңда Ақтөбе облысында 800-ді мемлекеттік тізімге енгізілген 820 ескерткіш бар. Мемлекеттік тізімге енгізілген ол жергілікті маңызы бар 859, республикалық маңызы бар ескерткіш. Жалпы 859 ескерткіш мемлекеттік тізімге алынғаны. Ал алынбаған қаншама қорғандар бар. Тағы да петроглифтер, мавзолейлер, кесенелер, ондайлар бірнеше мыңдар кетіп жатыр. Жаңа паспорт дегеннен шығады. Паспорт деген ол ескерткіштің жалпы ол ескерткіш туралы мәлімет келеді. Ол ескерткіш қай жылы салынған. Орада әрбір қорымның өлшемдері, құлыптас қай жылы қойылған, оның да сызбалары сол. Жалпы бүкіл қазіргі жағдайы, бұрынғы жағдайы туралы мәлімет келтіріп, қазір өзінде мыңнан астам ескерткіштер паспортталып жатыр. Енді басқа да осы ескерткіштердің сақталуы, қорғалуы бағытында қандай тағы басқа жұмыстар атқарылуда? Жаңа сөзім басшағында айтып кеттім, 2019 жылы Қазақстан киелілер жобасы бойынша үлкен жоспар әзірленіп, облыс әкімінің қолдауымен. Енді осыған байланысты қазір тағы да мына Байғайын ауданында Доңызтау, Үстірт деген соған дейінгі мына жем, сағыз, еле, қобда өзендер бойындағы бүкіл жаңағы қалған архитектуралық ескерткіштер қазіргі таңда зерттеліп, зерделеніп жатыр қазір оған байланысты. Ол жұмысты жүргізіп жүрген мына Доңызтау экспедициясы деп аталады жалпы ол жұмыстың негізгі атауы. Оны мына Алматы қаласындағы Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының профессоры Серік Әжіғалиев деген сол кісі, соның мамандары, солардың кадрлары, оның ішінде бірнеше мамандар бар, арабистер бар, археологтар бар, архитекторлар бар, сол барлығы жұмыс жасап жатыр. Ал одан кейінгі тағы бір екінші сала мына археологтар, академик Байтанай бастаған мамандар, олар осы тарихтың әрбір саласы бойынша, археология саласы бойынша тарихтың әрбір кезеңі мынау ерте тас дәуірінен бастап мысалы темір дәуір, қола дәуір, соның барлығын зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Ол 24-ші жылға дейін жалғасатын болады. Ал жалпы біздің осы Ақтөбе облысында экспедициялар жиі өткізіле ме? Экспедициялар өте жиі өтіп отыр. Ол жалпы бізде қазір таңда мынау жалпы мына неде ертең мысалы май айынан басталады. Мысалға қалай жер құрғайды сол бойынша біздің сала бойынша біздің облыста ол мысалы кеше қар түскенше ноябрьге дейін экспедициялар өте мықты. Қазір соңғы 3 жылдықта өте бір жақсы нелер зерттеліп, мысалға өткен жылы 2019-да табылған алтындар, мысалға ол да сол экспедициялар нәтижесінде табылған жаңағы жұмыстың бір саласы деп болады. Әрине ондай алтындар әлі де табылады. Неге ол алтында енді бұрынғы бабаларымыз сол халқына ерекше құрмет көрсетіп, жаңағы неде жүрген шейіт болған адамдарды солай алтынмен аптап, ерекше құрметтеп көметін болған. Әрине ол алтын табылуда тұрған алтындар, ол біз жалпы біз мына жердің иесі екеміз, автотонды мәдениет дейді ғой. Жалпы біз сол кездегі ежелде өмір сүрген халықтың біз осы жерде ұрпағымыз деген айтуға болады. Әрине бұл өте үлкен тақырып. Енді Фархат мырза, бұл ескерткіштерді өңір тұрғындары мен қонақтарға қалай таныстыруға болады жалпы? Жалпы ол енді неге байланысты? Қазір мына сол зерттеліп, мына мәдени мұра бар, рухани жаңғыру бар, соның аясында зерттелген ескерткіштердің негізінде облыс аумағында ескерткіштерді 4 аймаққа бөліп отыр. Оны халыққа келген облыс тұрғындары мен қонақтарына қалай таныстырамыз деген. Мысалы бірінші бағыт Еле Қобда аймағы. Мынау біздің мына осы Қобда трассасының бойындағы орталығы Абатбай тап болады. Ол бірінші бағыт Еле Қобда аймағында. Екінші бағыт мына солтүстік Арал аймағы дейді. Шалқар, арғы жақтарымыз Әйтеке би ханмұлат солай кетеді. Үшінші бағыт мынау недегі жем сағыз өзендері. Мысалы Төлеубұлақ деген үлкен петроглиф бар.
солар туралы, соның бойындағы, зем бойындағы өзендерін ескерістерін негізінде қамтылат. Ал төртінші бағыт, ол недегі Доңғыстау ескерткіштері, Доңғыстау үстірт аймағында экстремальный туризм дейді. Ояққа енді ол енді қашықтау, бірақ дегенменде ояқтың ескерістері өте ерекше. Мысалға, сояқтағы бір үлкен жұмысқа деген қорымды алыңыз, ол жерде 500-дің үстінде қорым бар. Мысалға, ояқтағы әрбір тастарда тасқаша өнері, онда жазылған кесенелер, бейіттер, солардың барлығы бір күн, мысалы, апарған туристіңізді бір қорымның өзі бір күнге саяхаттауға болады деп айтуға болады. Сонымен қатар қазіргі таңда енді мынау қазір цифровизация деп жатырмыз ғой, соған байланысты біз өткен жылдан бастап біздің мекеме 2019 жылы облыс аумағында 46 ескерткішке және 2020 жылы 50 ескерткішке QR код деген орнатылды. Сол QR код бойынша барған адам, мысалы анау не тұрған Абат байтаққа барған адам сол QR кодқа соткасы арқылы кіріп, сол смартфонмен сол бойынша кіріп, ескерткіш туралы мәлімет ала алады. Үш тілде, орысша, қазақша барып қарап тұрғаны, қарап кетіп қалмай, сол жерде мәлімет алып кетеді. Сондай жұмыстар жүріп жатыр. Яғни осы ескерткіш туралы толығырақ ақпарат алу үшін QR кодты пайдалануға болады дедіңіз, иә, ұялы телефонмен. Сонда ұялы телефонға қандай қосымшаны жүктеп алу керек? Ұялы телефонға неде жаңа Плайм ракет дегеннен Ақтөбе мұра деген не бар, арнайы парақша не былай деп айтады, сол бар, соны алып, иә, қосымшаны алып, оны соны өзің телефоны алып алса, ал интернет жоқ кезде соны пайдалануға болады. Интернет бар кезде ол қажет емес. Интернет жоқ кезде барсаңыз, мысалы анау әбілқайыр Ақтөбеден 600 километр жерде әбілқайыр ханның басында сеть жоқ, мысалға ол жаққа барсаңыз, жаңа қосымшаңыз болса, спокойно мәлімет аласыз үш тілде. Содан кейін біздің мекеменің сайтына кіріп, басқа да ескерткіштер туралы мәліметтер жинақтауға болады. Енді өзіңіз айтып отырсыз, Ақтөбеде ескерткіштер жетерлік екен. Енді олардың сапасына тоқталып өтсек, мысалы, жөндеуді қажет ететін ескерткіштер бар. Жалпы осы ескерткіштерді қалпына келтіру жұмыстары қалай жүріп жатыр, сол турасында тоқтала кетсеңіз. Жалпы енді оны ескерткішті тану саласында оны ғылыми реставрация, консервация деп атайды. Оны біз осы жылға қаланың қасында 50 километр жерде Қобда тас жолының бойында Шәкен Ишан дегеннің мешіті бар. Кезінде 1902-1904 жылдары салып, мына қазандық жобамен татарлардың шеберлері салған арнайы үлкен мешіт. Соған біз осы жылы мына реставрация жұмыстарын жасаймыз. Мынау тұрған сол екен. Мынау баяғы 84-ші жылға түскен суреті, төбесі барлығы бар. Сол Шәкен Ишан бар мектеп. Көрермендерімізге көрсетіп өтсек? Иә, Шәкен Ишан мешіті реставрациядан өтетін болады. Содан кейін 2022 жылы Ырғыз ауданындағы 6 күмбезді аса қадірлі бір үлкен кесене бар, Алматтамы деген. Ол да консервация кетеді, және одан кейін 23 жылы Шалқар ауданында Балғасын деген кешен бар, сонда Оңалбек деген атаның мавзолейі тұр, осында суреті болу керек жаңа. Ол да реставрациядан өтетін болады. Жалпы енді содан кейін әрі қарай жалғасын табады, сол Оңалбек ата кесенесі осы да реставрациядан өтетін болады. Енді Фархат мырза, біздің ақтөбеліктерге сізден кеңес, барып көруге тұрарлық үш ескерткішті айта кетсеңіз. Барып көруге тұрарлық. Біріншісі ерекше әсер қалдыратын. Біріншісі, мысалға, өзіміздің білетін Абат байтақ. Ол Абат байтақ, ол Орта Азияда ондай теңдей келетін, ондай ескерткіш жоқ Абат байтаққа. Одан кейін қашықта болса, мынау әбілқайыр хан жерленген хан моласы қорымы осы Ақтөбеден. Содан кейін мына жаңағы айтып өткен Ырғыз ауданындағы мана айтылды Алматтамы деген мавзолей бар, үлкен 6 күмбезді, ол Орта Азияда ондай ескерткіш жоқ. 6 үлкен кесене, ішінде 23 адам жерленген, сол үш ескерткішті мен атап беремін. Енді осы Фархат мырза, әртүрлі мекемеден осындай қонақтар келген кезде осы коронавирус дерті біздің жұмысымызға біраз кедергі келтірді деп айтып жатады. Сіздерде қалай? Бізде өкінішке орай ол жағынан кедергі болған жоқ. Біз көбіне далалықта жүретін болғасын, біз енді ауылды жерлерге көп бармаймыз, біз көбіне далалықта кетеміз. Мысалға далалықта сол қорғандарда қорымдардың өлшемдерін алып, ешқандай бізге оның кедергісі болған жоқ. Өзіміздің кәдімгі жылда қалай жоспарланды, сол бойынша жұмыс жасап жүрміз. Жалпы енді осы жерде бірдеме айта кетейін, мына жаңа ескерткіштің сақталуы деп атырмыз ғой,
Осы Ақтөбеде, Ақтөбе қаласы осын аудан әкімдерінде мына жерді жаңадай бір кәсіпкерлерге бермес бұрын ол жер заң бойынша жаңадай не болу керек, ол жер қаралу керек. Археологтардың арнайы сараптамасын алу керек. Мысалға мынау Ақтөбе қаласының қасындағы мынау Нұрсити ауылы мынау тұрған Нұрсити. А мынау тұрған мынау жай ғана төмпеші қарапайым адамға жай ғана төмпеш болып көрініп тұр. А бұл негізі қорғандар. Кәдімгі қорған, ерте темір дәуіріне жататын қорған. А егер де мынау ерте мынау сынып келатыр мінекей мынау Сити бұл жалғыз бұл емес. Ақтөбе қаласының аумағында, Ақтөбе қаласының өзінде қазір осындайдың 166-сы бар. 166 қаланың аумағының өзінде 166-сы бар. Мысалға мен біреуін ғана көрсетіп отырмын, ерте мынау былай кетеді. Сол кезде мынау да жойылып кетеді. Міне мынау да соның бір дәлелі мінекей. Арында карьер бар, карьер жұмыс жасап тұр, ертең мынаны да байқамайды, мінекей жол былай да өтіп жатыр, былай да өтіп жатыр. Бір күн алады да мынаны аса жібереді. Сондықтан да жалпы жерді бермес бұрын ең бірінші жерді археологтарға мамандар қарап шығып сараптамасын берсе деген. Ал жалпы осы біздің қаламызда археолог мамандары жеткілікті ма? Археолог мамандар Ақтөбеде жақсы. Арман Бесенбаев, Арман Оғаныш деген археолог мамамыз бар, үлкен тарих ғылым кандидаты. Сол кісі бастаған археологтар бізде соның ізін жалғап келе жатқан Мамедов Аслан, Мейрам Дүйсенғали деген жақсы мамандар баршылық. Одан да қазіргі таңда жастардың арасынан шығып жатыр археологтар, маман баршылық. Жалпы Ақтөбеде қай сала болсын, мысалға археология саласынан Бесенбаев Арман, мысалы этнография саласынан Бекназаров Рахым деген сияқты әрбір сала Ақтөбеде мамандар өте жақсы қалыптасқан. Мысалға оның ішінде зиялы қауымымыз, мысалы Еркін Құрманбеков бастаған, Ырысжан апай бастаған, жалпы ескерткішті зерттеу керек болатын болса, ескерткіш туралы әрбір мәлімет алу керек болатын болса, ол сала бойынша бізде мамандар Ақтөбеде жетеді. Енді сөз соңында Фархат мырза, алдағы 2021 жылға жоспарлаған өзіңіздің жұмыстарыңызға қысқаша тоқтала кетсеңіз. 2021 жылға жоспарланған, жалпы 2021 жылы жаңағы мына біздің Ойыл ауданында былтыр бастадық археологиялық зерттеулерін жалғастыру. Өткен жылы мысалға қарап 114 қорған қаралды Ойыл ауданында. Енді тағы да сол Ойыл ауданын бітіру, содан кейін манағы Шәкен Ишан мешітін реставрациядан өткізу, тағы да ескерткіштерге мына киелі жерлерге енгізілген нысандарға көр кодтар орнатылатын болады. Енді Фархат Сабыртайұлы таң сәрісінде біздің студиямызға келіп, біздің облысымыздағы ескерткіштер туралы, алдағы жұмыстар туралы толық ақпарат бергеніңіз үшін көп-көп рахмет. Сізге тек сәттілік тілейміз, жұмысыңыз табысты болсын. Құрметті көрермендер, айта өтейік, бүгін бізде қонақта болған тарихи мәдени мұраны зерттеу, қалпына келтіру және қорғау орталығының директоры Досмұратов Фархат Сабыртайұлы. Қымбатты телекөрермен, мінекей бір сағатқа жақын уақыт эфиріміз өз мәресіне жетуге даяр. Бүгінгі эфирді тізгіндеген Айгерім Шыңғысқызы және де мен Ақниет Жеткірбай тек қана жақсы күндерде жолығайық. Күндеріңіз көңілді өтсін. Таңертең ерте тұрып бірден Рика телеарнасын қосып бір сағат бойы бізбен бірге болғандарыңыз үшін алғыс айтамыз. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке, жағымды жаңалықтарға толы болсын. Осылай тек күліп ойнап жақсы жаңалықтармен бір-бірімізбен бөлсе отырайық. Ал бүгінгі эфирімізді әсем әнмен аяқтаймыз. Амандықта жүздескенше. Ассалаумағалейкум, әй қожаның қарасы. Уағалейкум ассалам, ұлы дала баласы. Әй, тәкәппәр дүние, бізге де бір қараша. Танымасың сен бізді, біз қазақтың баласы. Біз қазақтың баласы. Өткен қанды өткен, беу дүниеде бәнді өткен, середі өткен, салды өткен, тотыдай болып таранып, саланып сұлу жарды өткен, аманат сөзді арқалап, қатепті талай нарды өткен, өшілі өмір болған соң, бәрінен ұшып жан кеткен, айналайын халық қой, халық деген алып қой, солардың өмірін мәңгеткен о. Бірін қазақ, бірін дұр.
сенсен бәрі бос. Ай, өзетті пенде болған соң, сүрініп кейде құлайсың. Әр кәлләді бір қиял, бәріне қалай ұнайсың. Сүйген құлға берді деп, сынақ келсе шыдайсың. Жұрт көзінше күлгеннен жалғыз қалып жылайсың. Көңілдің сынған айнасын сабырмен ғана құрайсың. Бабаңның тыңдап мақылын, бәрінің сосын ақырын Құдайдан ғана әй, сұрайсың әй. Бәрінді қазақ, бәрінді өз, көрмесеңізсің бәрі бос. Қожа түре қазақпыз, бөлінуге азартпыз. Көп болсақ екен өзіміз, ат төбелінен азақпыз. Қамшыламай шымшылап, бір-бірімізді қажаппыз. Кете берсең осылай, онда бала мазақпыз. Бір төбеге жиылсақ, бір арнаға құйылсақ, сонда ғана әй, ғажаппыз. Ғажап дейтін себебі ырсалды ынтымақ. Екі ортаға түссе де дүние деген жылтырақ. Жамау қылма жеңіңе жағасын ердің жыртып ап. Бірлігін кетсе қаларсың сай сүйегің сырқырап. Қадырын соның білсек қой, қасқатар бірге жүрсек қой. Қазақтың есі ай бұрқырап. Кестеленген әнімен кесек-кесек сөз анау. Мешіт салған бұл досым, бәрінен түбі озадау. Қолын жайсын құрдасын, ұлы дала тыңдасын. Батаңды бер қожамау. Хау, мені де бата берейін, аман болсын алашым. Ұятты ұлмен қызбасын, қазақтың олы баласын. Ел аман жұрт тыныш боп, бөлмесін ешкім арасын. Әбді жаппар басқан не десін, қалған батаны төрешім. Атаңнан сұрап аласын. Бәрінді қазақ, бәрінді өз, көрмесеңізсің бәрі бос.